Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов. Студия безнең бүгенге кунагы бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Тәбрис Мөдәрис улы Яруллин 1986 елда Татарстан Республикасының Әтнә районы Ары авылында туган. Казан дәүләт технология университетын дәүләт муниципаль идарәсе белгечлеге буенча тәмамлый. Лингва мәктәбендә белем ала. 2007-11 елларда Бөтендөнья татар конгрессының Татарстан районнары белән эшләү бүлегенең әйдәп баручы референты. Аннан соң Бөтендөнья татар конгрессының яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе. 2012 елдан Татар иле порталы директоры. 2017 елдан башлап Милли Шура Советы әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең татар яшьләре иҗтимагый оешмалары белән эшләү буенча урынбасары. Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хаты белән бүләкләнгән. Тәбрис, иң беренче бөтен татар галәмен шаулаткан вакыйгадан, татар диктантыннан башларбыз инде. Татарча диктантның нәтиҗәләренә килсәк, нәрсәләр әйтә аласыз? Әйе, чынлап та татарча диктант быел ул башка елларга караганда ничектер ажиотаж белән узды. Җанлырак. Бик күп халык кушылырга теләде үзе. Беренче тапкыр без 3 ел элек аны уздыра башлаган идек. Һәм менә былтыр хәтерлим бер 20 урында уздырган идек. Былтыр 20 булса, быел 300-гә якын урында яздылар. 300 оештыручы булды. Бик күпләп илләрдә яздылар. Без аларга латин вариантында текстларын әзерләдек, кирилл вариантында әзерләдек. Хәтта берәү әйткән иде, менә Кытай татарлары килгән Казанда гарәпшәдә язганнар әле текстны. Аны барсында филологлар безгә ярдәм итә, тикшергә һәм башкалар. Иң мөһиме Татарстанда бөтен районнарда яздылар. Һәм Казан зур казаныш булды. Монда 28 урында. Бөтен диярлек югары уку йортлары, гуманитармы, спорт белән бәйлеме, спорт академиясе кебек, ветеринармы, бөтенесе кушылдылар, Аллага шөкер, аларга бик зур рәхмәт. Һәм бөтен диярлек татарлар яши торган төбәкләрдә, аеруча менә Чуашстан, Башкортстан, Чиләбе, Омск өлкәләре, алар үзләренең төп шәһәрләрендә генә түгел, өлкә буйлап авылларда да оештырдылар бу акцияны. Һәм инде һәр вакыт кызыксындыра кешене төп цифры. 1-2 көн узганнан соң 6000 җыелган иде. Саннар бирә башлагач. Без уйлаган идек, шул бер 6-7 мең булыр дип, менә хәзер 10 меңгә тулы бетте. 10 меңнән чак кына артып китте катнашучылар саны. Бу инде менә ел дәвамында без уздыра торган акцияларның иң зур акцияларның берсе. Күбрәк мин татарча сөйләшәм дә генә катнаша дип уйлыйм мин. Былай хәзер менә татарча диктант инде куып җитеп тора. Менә нәтиҗәләре шунсы, әле билгеләр буенча әйтә алмыйм. Ул безнең ноябрь ахырына кадәр без вакыт алдык. Әле бөтен бу 10 мең эшне тикшереп бетерәсе, исем фамилияларын кертеп, аларга сертификатлар, оештыручыларны барлап, аларга рәхмәт әйтәсе, менә шундый процесс әлегә бара. Ноябрь ахырында Алла бирса инде ничә бишле алган кеше, кем бишле ала алмаган, ләкин катнашкан өчен дә рәхмәт, шулай бит. Монда теге бөтенесен барлап бетереп, бер шеренгага бастырып, бу икелеләргә яздылар дип, теге ничектер оялту безнең максат түгел. Киресенчә кешене кызыксындыру, белем истәү. Шуңа күрә менә катнашучылар саны, бишлеләр алучылар саны алар ноябрь ахырында билгеле була. Безнең диктант.татар сайты бар, бар татар конгрессы сайты. Һәр даим шунда без саннар, мәкаләләр биреп торабыз. Кайсы гына менә төбәктә язмасыннар, анда урындагы бөтен мәгълүмат чаралары кушылды. Әле дә менә аның хәбәрләре, видеолары килеп тора. Кайтамазы дип әйтик. Әйе, һәм менә Сахалинда соң булса да, аларга кыенрак инде җыярга кешеләрне аңлашыла, шулай бит Татарстаннан ераграк булган саен. Татарча язып белүчеләр дә, сөйләшә белүчеләр дә әйе, азаеп бара. Сахалинда менә 11 ноябрь гына әле уздырып төгәлләп бетерделәр. Ә менә шушындый сорау. Узган елгы диктантны оештыру барышында менә текстны телдән сөйләүчеләргә, ягъни әйтеп торучыларга претензияләр, дәгъвалар белдерелгәне, буйланды хәлләр булмадымы?
претензиялар ул һәр вакыт була инде, чөнки әйе бу туйдан да түгел, менә диктант ул шундай бер, без мәктәптә әле ярый анда 20 диктант язабыз анда елына, 10 диктант төрле фәннәрдән. Һәм без ничектер аның бер тәртибенә күнегеп бетәбез. Монда инде бу чарага күбрәк кешеләр җәлеп итер өчен барыбер теге танылганрак кешеләрне чакырабыз. Аны теге һәрдаим эшләп торучы укытучы эшләми. Һәм килүче кешесе дә бик төрле. Мәсәлән, мәктәптә укучылар бер яшьтә кешеләр утырса, монда бит безнең әбисе, бабайсы да менә кечкенә балалардан алып. Ишетебрәк бетермәүчеләр дә була торгандыр инде. Әйе, кечкенә балалардан алып. Алар бик төрле ритмнары да төрле аларның. Быел инде менә Илмира Калимуллина безнең төп нуктада яздыртты. Алдан без аның белән берничә тапкыр алар филологлар белән эшләп, үзе дә әзерләнеп, ул бик әкренләп, һәрбер сүзне әйтеп, менә шулай итеп яздыртты. Мин үлем безнең нуктада, мин үзем дә яздым филология институтында. Мин үлем безнең нуктада бишләр бик күп булар. Чөнки ул һәрбер өтерне айырып, шулай сөйләргә тырышты. Безнең онлайн да барды бу. Онлайн да яхшы гына укыдылар. Минемчә, күбрәк дәгъва белдерәләр текстның кыйынлыгы, авырлыгы буенча. Быел без аны икегә бүлсәк тә, былтыр мәсәлән, бөтен кешегә дә аяз гыйлаҗи фиде. Ә быел икегә бүлдек, Татарстан өчен Гаяз Исхакыйның көз әсәрен яздырдылар, аның юбилей ул аңлашыла. Һәм икенче текст әзерләгән идек Абдулла Алишны. Шулай да күп кеше әйтте, Абдулла Алиш кыйынрак булды, кыйынрак булды. Инде Абдулла Алишның әкиятеннән дә тагын да гадирәк нәрсә булырга мөмкин дип уйлаган идек, менә тагын да гадирәк текст кирәк булган икән. Менә төрлечә аның барыбер исәпкә алырга кирәк. Чынлап та Татарстан, Идел буе, алар әле безнең белән бер рәттән ничектер яза алалар. Чөнки татар мәктәпләре азмы күпме бар, язу да бар, уку да бар. Ә инде читкә киткән сайын кыйынлаша. Алга таба бәлки 3 текста булыр, кем белгән. Тәбрис, менә гомуми нәтиҗә ясаганда ничек соң халыкның грамотлылыгы, укый яза белүе нәтиҗәсе ничек кирәк? Ниндидер бер грамотлы ул халыкның да үзебезнең дә ул начарак, чөнки хәзер без күбрәк компьютер белән. Әйе, компьютер да түгел инде, компьютерны күргән юк, менә бөтенесе смартфон аша эшләнә. Анда яздырып барасың. Хәзер инде татарча клавиатуралар, алар бөтен кешедә дә бар, өйдә дә урнаштырып була. Алар әле үзләре үк күпләре, менә мәсәлән, мин кулланган ул әйтеп тора әле, дөрес яздыңмы син, юкмы, алмаштырып тора автоматым. Шуңа күрә әллә ни кеше игътибар итми. Ләкин язу ул һәр вакытта да укуга карап. Менә никадәр кеше күп укый татар телендә, шул кадәр яхшырак яза. Күп укыйбыз дип әйтеп буламы без? Минемчә юк, без аз укыйбыз татарча китаплар. Менә татар китаплары кибетендә безнең күп кенә китаплар чыгып бара. Татар телендә алучылар саны бик аз, бик аз. Шуңа күрә мин уйлыйм, грамоталы да шуңа бәйле түбәнрәк бездә. Бу акциянең шулай ук бер максаты да, менә без алдан бу тулы текстларын, әсәрләрне биреп барабыз. Гаяз Исхакыйны да куйдык, Абдулла Алишны да, үзеген түгел, ә тулы әсәрне. Менә әзерләнгән кешеләр, мин аудиториядан да сорадым, кем алдан менә бу текстны күреп укыды, аудио әсәрендә куйдык, аудио әсәрне кем тыңлады дигәч, менә аудиторияның бер 10% кул күтәрә. Алар, димәк, алдан укып килгәннәр. Бу алар өчен татар әдәбиятын, татар китабын, әсәрен кулга алып уку өчен тагын бер форсат. Мин татарча сөйләшәм акциясенә әле ераграктыр, ләкин шулай да бит инде бездә арбаны кыштан чананы җәйдән дигәндәй, ниндидер әзерлек эшләре бара торгандыр. Әзерлек эшләре без гадәттә мин татарча сөйләшәмне бетергәннән соң, тәмамлагандан соң башлыйбыз инде. Бердән бер әйберне әйтә алам, урыны үзгәргә, урыны түгел, вакыты үзгәргә мөмкин. Без аны һәр вакытта да Абдулла Тукай бәйрәмендә уздырып килгән идек 26 апрель көнне. Ләкин быел бик суык булды һәм яңгыр яуып торды һәр вакытта да. Аллаһка шөкер, әле рәхмәт менә кешеләргә, алар яратып киләләр, китмәделәр. Тордылар ахырына кадәр. Шулай да уйлыйбыз, җылырак вакытка күчереп,
Шулай деп ойлап тұрабыз, білмеймін, әлі айта алмаймын. Ол біздің зур команда, ол ішті қатнаша, ол зур бір харакат. Анда бір менгіні айтып, бір кішігіні айтып, бір шына тұрған ішті көл, шуңа көрі әлі айтырға ертерек. Біздің ғадатта ол шаралар 21 февраль күні, халықара туған тіл күнінде башланып кете. Былтыр ол бірінші тапқыр шахаршылар кешесі білен башланған еді. Олим бұйылда Алла берса, біз бірләшмелер білен жиылып Алла берса 21 февраль. Аны алға таба біздің келешек турында ойланып, неше кетіп өсе алабыз, неше көз алыйбыз келешекні, біргенер сәрші алабыз, шул іштен башларбыз. Тәбірес мені ешлер турында тулайым сөйлешіп алық әлі. Ешлеріні бік жеңіл яшыйлер дейіп, ғамсізлікті ғайыпле, ол әр бақыт болған бір қал бетінде емі. Міне бүгінгі заман татар ешлері олар нендей? Сіз аларың ұртасында қойнайсыз бейді? Татар ешлері заманы ешлері нендей, татар ешлері де шындай. Шулай да менімше бізіні башқа міне Россия көлемінде алсақ, башқа милетлерден нәрсе айыра. Мен өлім динге құрмет бар бізінің, әтиянеге құрмет бар. Хәм менімше өзінің татар болуы білен ұялу фәлән юқ. Хәм бізіні башқа азырақ милетлер, рус милетін әйтмейм, әміне башқа милетлер білен шағыштырсан Россиядағы. Менімше бізді консерватизм бек аз, бізді ешлер бек прогрессив. Хамалар нүндейдір заман шәйбірлеріні татар шәйшіләуден құрықмайларда нешіктір алар үшін ол ғады көбікті. Міне көп милетлер, башқа милетлер білінде аралаша біз бейді. Аларда милли хәрекетті, шынды этно-мәдәни шаралар ұздырғанда ешлер бек аз. Бигаз бұл үшілер білен шығыленелер. Ғадетті ұлы яштағылер, костюмнар кейіп, анда міне көбірек фольклор, яғына фольклор деп тәйтмейін бұтығы нешіктір фольклорға тегі көбік бұлайынды. Міне нешіктір совет заманда қолған шындай штамплар білен әлі де яшейлер, дәуам етелер. Ол бейт идентичность өз белгілені ол ғадеті тұрмыш білен бейленгендегіне ешіп бара бейді. Хәм біздің айырмашында, біздің бұл қаракетті ешлер көп башқалар білен шағыштырғанды. Ол әлбетті жетмей, біз қар вақыт жетмей керек, тағын ешлер келігіз, тағынын дейдір ұсылар өліп тұрабыз, енді аларыны түгі жәлі бейтер үшін. Шулай да біздің ешлер арасында түгі нешектір өзіңі болған, хәм бұл этно-мәдәни юнәлішті заман ша, ләкін татар ша шитырған ешлер көп. Міне мен айтқанымша, біздің шәһәр мәдениеті де алға кеткен башқа халықлар білен шағыштырғанда. Мәселен, кімнің әлі, міне біз Қазанда алсақ, біздің 23 татар яшьләрінікігіне, татар яшьләрі бірләшмесі бар. 23, ол күрішшілер біздің бар. Күрішшілерден алып, міне, тіл клублары, жиылып таралатырған, шай ішетірғаны, бұда бараның бік сифатлы мәдени шаралар ұздыратырған, лабораториялар, экспериментлар ұздыратырған бірләшмәлер бар. Шынсы белгілі бөтесі келеміне, біз ол яқтан шулай ұқтығы нешіктір алға кетті. Сүйлегенде нешіктір бүтіні соңғай көбік енді. Әй-әй-әй. Мәне шул турда сұрау бар. Ішін барлықта біз әйтәбіз енді, йоқ, құтыш-қыш қәл, мәне татарша сүйләшілер бек қаты азая, анда хәм башқа проблемалар алар шынапта көп. Мәселен, заман ше ешлер YouTube білен ешей, мәселен, YouTube қарайлар. YouTube-ны айшсан, біздің татарша контент катастрофик рәуішті ос. Ол юқ дейерген бұла. Мәселен, балалар біздің қазір YouTube-та бізден де яқшырақ өзлерін хисителер, қоя басасын, нәрсе қарайсын білелер. Татарша ашасын, мультфильм татарша 4-5 табып та болмайаларыны, есімлерін білерге керек, әлі тәржімесін білерге керек, хан башқалар. Ғади гүнә мінә, ғади гүнә жырлар, түсілер үйрәт атырған, сонлар үйрәт атырған. Менің малай, мәселен, өзімнің Резайдин, ол бірінші түсілеріні инглес тілінде үйренген еді. Әбісін әйтәйді, әбі пөрпіл мұншала бір әлі, әбісі сүрінінті пөрпіл, ол мен әйтәм шамақ әті сұл, фиолетовый деген сұсын әйтәм. Ол нешік үйренген, шулай, шул роликларыны қарайда, ол бір-бір атлы бара-бара-бара-бара. Әміне, татаршасына қарасан, ол юқ. Юқ, демәк, балалар туылысы білен мені құтыш-құш рәуіштәттігі башқа тілге көшіп бара әйе. Шулай да мені екінші яқтан нендейдір кіші адымнар білен бұ әйбірге қоршы тұрып, яйса керісінше бұ заманның үстіндіклерін қоланып татарша нәрсәдір үшітірған ешлер де бар.
Тәбірес мені, шыннан да бек мауғып сөйлейсіз шушы әйбірлерінің үшін яңып яшейсіз мені, шыләген кішіні бейдіңдан әр вақыт тәңқит дейлер, тәңқит фикірлер іштірге тұры келемін? Іштірге тұры келейінде, ей көп язалар тәңқитке мен нормал қаремінде, ол болырға дейшінде, ансыз нешек. Тұқай өз айткенше керекілі шай. Өзіңе ашанып қына ятсан дұрыс төгіл. Біз өзі-біз ішінде де бек қаты бір-бірімізді тәңқитлейбіз, ол нормал процесс. Біздің команда ішінде тәңқитлеу төгілінде, әміне шындай конструктив, біз бірәрсі фикір айтса, біздің үш күші аны тігі тәңқит ұтында яндыра. Шоңа көрі біз шеттен келген тәңқитке қар уақытта да әзір ғадетті, ол біздің команда ішінде бүтінісі сүйлешіп, кеңешіп, шетілген болайынды. Үз қазанындағына қайнасаң, жыннан да сүрсүй башларға мүмкін. Мұнысы да бек дұрыс. Енді міне, ел озағында сіз ғадетті жәдет фест ұздыра тұрған едегіз. Бек шошынды көркемгене есімі де бұйыл неше болашақ? Бұйыл да біз әні дәуам етеміз ала берсе, мен айтқанымша, қар уақытта да нендейдір зор акциялар, шондай популярстыру акциялары білен нәшекленірге ярамай. Шын барлықта бет массылы мәдәниятны нендейдір гаражларда, нендейдір экспериментларда үшіліп қораушы, шондай қатты мәдәни яқтан радикал ойлаушы кішілер ол, неше кәйтім, шешме башы, шондай емі, алар аны тігі тәтмен етіп тұра идеялар білен енді мас культураны. Шуңа көрі ол экспериментлар культурысы бізді де боларға тейш, ешіксіз, әгерді біз өзі бізді замана милеті деп саны біз екен. Шуңа көрі біз жәдет фестіні елға бір нәрсе болса да ұздырабыз. Бұйыл ол шулайық декабр айында ұза шақыла берсе, музыка үлкәсінде, театр үлкәсінде, білім беру үлкәсінде нінді яңалықлар бар. Біз аларыны кіртіп жіберге тұрышабыз. Хәм дизайн үлкәсінде бұйыл бір яңалық, дизайн үлкәсінде Хкартон деген әйбір бар. Біргенін дейдір яңалықлар ойлап табу. Міне бұл дизайнер деп өзін санаған кішілеріні біз шақырабыз анда. Олар білен шуны ұздырып қарайбыз. Хәм түрлі мәдәни экспериментлар, кіші бұ да татарша бола алам екен не деген әйбірлер ғадетте көп бола анда. Біз жәдет фестте Радик Салимовлар, Радик Кашаповлар, қаліплер білен бірге, үш сағат бойына тоқташыны да оқыған бар электрон музыкаға. Бұл бек қызық енді. Анда нендегіне қызық айбірлер, ол шынапта тігі, ауыл бек шынапта қызық, ол тәсір ете, мұна қазір экспериментлар көбейді, лабораториялар көбейді, мен бек шатланамаңа. Анда яңа идеялар туа, яңа күтілмеген коллаборация деп атайлар енді. Мұна композиторлар білен, шағырлар, музыкантлар білен, театралылар. Қазір мұна Нұрбәкләріні қораған едім. Нұрбәк Батылла біздің күреш жігітлер білен Токиға барғанлар. Олар анда ең башта күрешкенші, күрешінің нәрсе екенін пластика рәушінде әді, әйе, аңлаталар. Мұна шындай коллаборация бірге үшілеу барлыққа келе, мұна хореография, Хәм күрешшілер, шылай бейді. Мұна ол бей қызық аны бізге дәуам етірге керек. Ол бір-бірімізге ердәм ету болайынды. Замана мәдәниеті ол ғойымен шондай синтезға ұмтылы анда. Әйе, синтез. Ол мұна гүл дәйтіп тұрға дұрыс синтез керек айы. Хәм мен шыны да білгілі бұтасым келі. Ғадат тәйтәлер енді тәңқетіліп. Өз-өзін тәңқетлей тұрған қалығы енді ол татар, шылай бет. Мұна біз мұнды, біз тігінде енді олай бізден болы, шылай болай енді ол. Бізекілер лайыштан жарақ кете алмасылар енді деймейм. Әйе, ләкін мен қар уақытта да аңға қоршы шығам. Мен айтам, юқ, тіләсе қойсы стереотип, ол стереотип күна болырға мүмкін. Хәм келісінше тіләсе қойсы ғадет, оны алмаштырып бола. Әдерлер енді ол біздің қуанға сіңген, ондай бірлер ек қуанға сіңге тұрған. Ешілер арасында нендейдір Аллаға шықыр көстейдір мешегін айталам, нендейдір бір қоршылықлар, конфликтлар ек Аллаға шықыр мұна айталар біз татарына шылай, енді екі татар болған жерді үш партия, мен мұның бұнан келешмейм, шынки ешілер біз хеш еғі қозанда бік ошық, хәм бір-бірі біз білен үшілерге көніккен. Шул қадар ол мұна өріліп бара, мен мұна мұнда келіп, Әйі, біз үшедік деп әйталмайын бір шара тұрында да. Қәр уақытта да біз аны көп бірләшмәлер білен ясыйбіз. Ол яқтан біз мұна нешіктір біргәшілерге көніккен. Тәбірес, енді мұна әңгеме бізді түгелер алдыңнан, әнәк мұна бүгін 16 ноябр күні бітәлі Қазанда Татар қызы конкурсыда ұзашақ. Бұл оңайдан финал тұрында бір неше фикер айтсегіз?
Әйе, татар қызы конкурсы да, бәйгесі да ол бик кең таралды. Бұйынды ғадетті татар қызы дегеш кішілерінің ой фикірлеріне келешімді моторлық бәйгілері шулай бет сәхнаға шығып. Бұ керісін шашымды қызларының сәләтін ашатырған, хамаларға білім істейтірған. Әлігі бәйгілерден бик-көп мүне кастинглар аша, мүне анда конкурслар бәйгілер аша, бик-көп татар қызлары ұза. Аларға біз аңлатабыз енді. Бұ бәйгі аша, сіз мүне халыққа заманша бізнің өз білгілену идентичніс нінде ел. Мүне көрсетесіз. Мүне замана қызлары нінде алар. Интеллектуал яқтан да алар, өткен шулай бет. Хәм өзінің милләтін білу, мәдәниятын білу яғыннан да аларыны шул көрсетті. Қазіргі уақытта, мұна ярым финал августа ұзған еді, анда 30-дан артық түбәк әм иллер анда ялғышмасы 6-7 ил қатнашты. Шулардан 14 қыз сайланды. Алар опера балет театрының сәхнәсіне шығып, енді татар қызы тажы үшін күшісін ашалар. Анда түрлі интеллектуалы да бола, тарих білугеде, алар өзлерінің шәхәрләрін мене татар яғыннан көрсәті де бола, демек татарның шәхәр мәдәниятында көрсәті бола. Рәссамларының хәм татар әдәбиятын шушы қызлар аша біз көрсәтәбіз. Шынки ғадәтті бетінде татар дегеш, татар бәйгісі дегеш бізге шул туған яқ темісі олаларда енді шул қайын хәм әйі. Мұнда юқ, мұнда қазы мәсейіласы да болса, шул икінші яқтан шәхәр мәдәниятын көрсәту, рәссамларыны әдәбиятын ашып беру, алар барса да болар. Міне бұл 14 қыз арасында 3 ел, Австрия, Қазақстан, Литва, хәм қалған 11 түбәк. Біздің бұл көшіп ерейтірған 3-ші тапқырыл қалғара дәрежесінде оза. Былтыр Уфада ұзған финалда біздің Гүлназ Гатина деген қыз жеңді бір ел дәуамында. Әйе, бір ел дәуамында тұрышты бұл бәйгіде де қатнашты, үйіштірушілерінде де қатнашты. Қазір енді аңа тажыны беріге керек болашақ башқа бір түбәкке әйе хәм ол, шул түбәк өзіне бұл бәйгіне алып кетешек. Мен енді шулай өзі біздің Татарстан қызы ішінде жан атам, алар бүтінісі де бік болғаннар, көп күні бәйгілерді өзімді болғаным бар. Әліктігін ешектір барыбір қорасам, тігі шеттен скептически шулай бет, барыбір өзіміздің де баштан бет әлі стереотиплар яшы. Шыннан сон көрдім, татар қызлары шыннан сон бұл бәйгіде болғаннан сон, татар іштимағы тұрмышында бік актив қатнашып кетелер. Мұны тиреннен кіріп кетелер алар, ярдәм етелер, административ үшілеріні дәршілер, өз проектларын да бұлдыралар. Нешіктір ол мұны шулай өсіп кетті. Біз енді Татарстанда тұрыша шақпыз опера балет болғаш, бұй ұғары сәңғат білін бәйлі бетінде. Мен әткен темаларға шуыр әлі балетінің үзіклерді үстелі. Біздің шынды яратқан таушылар, Артур Исламовлар, Алина Шырыбжанова, Илге Шайхразиевлар шығып, шығыш ясылар. Зур-зур дәулет ансамбілләрі, қазан ансамбілләрі шушы бәйгіні, бәйгіні шынды юғары классқа көтерір үшін ердәм етешеклер. Міне оланың шушы бәйгінің бір бізеліші болашақ. Әлбетті, мұнда әлі бір қызық тұрушы арасы да бар. Жеңуші қызға біз автомобил бөлі кетебіз. Шыңа көрі мұна аларыны көрірге, кім автомобиліні жеңерге, әлі кім үлгірген, бәлкі ұрында табылыр, келігіз қорағыз. Хәм мұна бүтін түбәклер кім ұйыштырушы, мұна шушы татар қызы бәйгісін ұйыштыр қарап кетелер, әтиянилері келе жанатушылар болайынды. Менімше бұл бәйгі шындай жанлы, ғадәтті біткіші келе де концерт қарай, шылай беттігі потребитель боларақ, татаршасын шы боладырайынды. Құланышы біктіру келмейінді әйе. Әмінда енді керісінше бүтін жаны үрегі білен, шулай оқ тіге қызлар білен бірге, қатнашушылар білен бірге сәхнәде болатырған тамашашы бола. Ол яғыннан бұл бәйгі тағын бір шындай өз мақсатына ерішейінді. Бұл бәйгі татар темысына көбірек кішілеріні жәліп еді. Иншалла шулай болсын, ішілеріңіз оң болсын. Тәбірейсізге оңшылар тәліп қалады. Амин, шулай болсын, рахмет.
Құрметлі тамашашылар, студиямызда қонақта бүтін дүния Татар Конгресі қаршындағы Татар Яшылары форумы жетекшісі Тәбриз Яруллин болды. Оның білен сау болашабыз, тапшыру біз тәмам. Бірге болық, бірден болық.